Яғни құрметті ата-аналар, ұстаздар және көрермендер. Тек қана ата-аналармен бірге жалпы күш-жігерді біріктіру арқасында мұғалімдері балаларға үлкен адамдық бағыт беруі мүмкін деп Сухомлинский айтқан екен. Олай болса, бүгінгі бірінші А сынып ата-аналармен өткізілетін жаңа форматтағы ата-аналармен саяхат тақырыбында өтетін жиналыста құндылығы жоғары, маңызды ақпараттарға толы саяхатқа баратын боласыздар. Өзімізді жолаушы ретінде сезініп, жолымызда кездескен кедергі қиындықтарды бірге, бір-бірімізге көмек бере отырып жеңудің жолдарын көргілеріңіз келсе, менімен бірге тамашалаңыздар. Менің атым Бақыт, менің ұлымның аты Абат. Абат айбатты, асыл, ақылды. Бүгінгі жиналысымыздың тақырыбы ата-аналармен саяхат жиналысы. Яғни бүгін біз сіздермен саяхатқа шығамыз. Бүгінгі жиналысымыздың мақсаты өзімізді жолаушы ретінде сезіне отырып, жолымызда кездескен кедергі қиындықтарды бірге, бір-бірімізге көмек бере отырып жеңу. Енді бүгінгі сіздер жиналыста құндылыққа толы сусынды толтырасыздар, қажеттіліктер аралына барасыздар, сонымен қатар ұшып келген хатпен танысамыз, және де жиналысымызда әртүрлі мәселелермен айналысатын боламыз. Түсінікті болса, жиналысымызды ары қарай жалғастырайық. Енді ең бірінші құндылыққа толы сусын. Мына жерде сіздерге мен құмыра дайындап қойдым. Қазіргі біздің өмірімізде ең қажетті ол бізде әрине отбасы құндылығы, мектеп құндылығы, және де сонымен қатар ұлттық құндылық. Бұл жерде сіздерге тапсырма қазір. Сіздерге жаңа мен билет бердім ғой, билеттерге байқасаңыздар түстері бар әртүрлі, Енді сіздер қазір топқа бірігесіздер түстер арқылы. Жасыл билеттер бір топ боласыздар, көк билет және күлгін түсті билет, Сіздер топқа бірігесіздер, сіздерге тапсырма, Құрметті ата-аналар, енді ұшақпен ұшқандықтан білесіздер, жүректеріңіз айнуы мүмкін. Сол себептен же дорбадағы құрттан алып ауыз тиіп отырсаңыздар болады. Енді сіздер бірінші топ, сіздер жасылдарсыздар, сіздер мына құтының ішіне отбасы құндылығын жазасыздар. Қандай құндылықтар мысалы? Не істеу отбасында? Татулық, тағы да не керек? Отбасымыз жақсы, мейірімділік деген сияқты, оны мына стикерге жазып бересіздер. Стикерге жазып, содан кейін күте тұрыңыздар, жазған сөздеріңізді бір-екі оқып, сосын барып құтыға саламыз. Мынау сіздердің топтарыңызға күлгін түсті және көк түске бере салыңызшы. Бір-бірден, әр топтан бір-бір ата-ана жазып, әрқайсыңызға бересіз ғой. Келесі ортаңғы сіздерге топ мектеп құндылығын жазасыздар. Мектепке қандай құндылық қажет? Мысалы, көшбасшылық, адалдық, ал сіздер ұлттық құндылық жазасыздар. Сіздер ұлттық құндылықты жазып, одан кейін оқып, сосын барып құтыға саламыз. Молшылық, Жақсы. татулық өте жақсы, Татулық іштен кетпейді. Татулық әрине отбасында не болу керек? Ең алдымен татулық болу керек. Жақсы. Мейірімділік өте жақсы. Рахмет. Енді құтының аузын жауып. ұлттық ойындар. Ұлттық ойындар жақсы, тамаша. Сіз саласыз. Ұлттық киімдер. Өте жақсы. Ұлттық киім, ұлттық тағам, ұлттық салт сана. Жақсы, рахмет. Білім беру, адалдық. Өте жақсы, тамаша. Мектеп, білім беру, адалдық. Нұрболаға. Патриоттық мінез қалыптастыру. Өте жақсы, дұрыс айтасыз. Патриоттық мінез қалыптастыру, мектепте. Көшбасшылық. Жақсы, рахмет көп. Бірге қарайық, міне мысалы, отбасы құндылығына мейірімділік, сүйіспеншілік, қамқорлық, сыйластық, махаббат және татулық жатады.
Осы отбасының құндылығы бәрі сақталса, біздің отбасымыз өте керемет болады. Енді ары қарай мектеп құндылығына білім алу жатады, ынтымақтастық, ашықтық, жауапкершілік, көшбасшылық, үздіксіз даму және адалдық жатады екен. Және де салт дәстүрге құрмет, шынайылық, азаматтық, жанашырлық, ұлтқа жанашырлық және де рухани байлық жатады екен. Барлығымыз ойымыз бір жерден шықты деп ойлаймын. Енді ары қарай саяхатымызды жалғастырайық. Енді қазір құрметті ата-аналар, біз сіздермен қажеттіліктер аралына барамыз. Енді жан-жақтарыңызға қарасаңыздар, мына жерде бірінші пальма тұр, одан кейін шырын тұр, және де қолшатыр тұр. Енді бұны мен не үшін ілдім? Тура жаңағындай бірінші топ сіздер пальма ағашын бала деп аламыз, бала деп аламыз да, баланың жақсы өсу үшін, жеміс беру үшін қандай жасау, не істеу керек? Соны қазір мына жердегі пальманы аласыздар да, соған жазасыздар. Мысалы, мына жаққа, ең аяқ жағына пальманың физиологиялық, балаға не қажет? Киім, тамақ деген сияқты. Ал мұнда баланың жалпы рухани адам болып өсуіне не қажет? Қалай ойлайсыздар? Соны жапырақтарына жазасыздар. Мына жерден келіп алсаңыздар, алып, бірінші топ. Партаға қойып, шет-шетінен маркер тұр ғой, сонымен жаза берсеңіздер болады. Сіздер, міне, шырын тәтті, білесіздер, бірақ әртүрлі жемістен жасалады. Көпшілікке ұнайды. Сондықтан сіздер баланың өмірде тұлға болып қалыптасу үшін бойында қандай қасиеттері болу керек екенін жазасыздар. Астынан бастап, стаканның. Сіздер қолшатыр, ол ыстық күннен, күннің жауын шашынан қорғану құралы болғандықтан, баланың қорғаныш сезімінен аулақ болуы мен сенімсіздігін жою, қауіпсіздігін сақтау шараларын жазасыздар. Міне астына қажеттілік жазасыздар, қолшатырын ұстайтын жеріне. Ал жоғар жағына қауіпсіздігін жазасыздар маркермен. Дұрыс, жақсы тамақтану, жақсы киіну, жақсы жүру, жақсы көңіл күй депсіздер. Жақсы білім алу. Ақылды болу керек бала. Шыншыл болу керек. Жақсы. Өте жақсы, рахмет. Егер де баланың бойында осы қасиеттер болса, бала өте жақсы дамиды, жоғарғы дәрежеде көре аламыз. Жақсы, рахмет. Енді біздің баламыз болашақта жақсы тұлға болып қалыптасу үшін біздің баламыз ең алдымен тәртіпті, ақылды, шыншыл, ұқыпты, шыдамды, сенімді және білімді болу керек деп ойлаймыз. Өте жақсы. Келісесіздер ме, құрметті ата-аналар? Өте жақсы, рахмет сіздерге. Сіздерде қол шатыр. Мына жерден неден аулақ ұстау керек? Жаман әдеттерден деп тұрсыздар ғой, Мына шатырдың төмен жағын ұстау ғана, мысалы, еркін бала еркін ұстау өзін-өзі. Соның кейін сенімділікке. Жақсы, сенімді. Өзін еркін ұстаған адам сенімді болады. Неден шатырда жаңа күн ыстықтан, суықтан қорғау дедіңіз, біз жаман қасиеттерден аулақ болу деп. Жаман қасиеттерден аулақ болу. Келісесіздер ғой, жаман нәрселерден. Мен үйрендім. Өте дұрыс, қазір көп қой, неше түрлі. Содан аулақ ұстау. Өте жақсы. Ал саяхатымызды ары қарай жалғастырайық. Енді қазір сіздерге, сіздерге қызықты сұрақтар. Сіздер балаларыңыз туралы қаншалықты біледі екенсіздер? Осы жердегі сұраққа қазір жауап берсеңіздер. Қаншалықты білесіз? Балаңыздың жақын досын білесіз бе? Баламның туылған күні 17 августтың 17-сі, 2017 жылғы, сынып жетекшінің толық аты Мукашева Диана Нұрдаулет қызы. Жақсы. Балаңыздың аяқ өлшемі 34, балаңыздың парталасы кім дейді? Раян. Балаңыздың сүйікті асы қандай? Қазы қарта жақсы көреді. Балаңыз қандай түсті жақсы көреді? Көк түсті жақсы көреді. Балаңыздың бірінші сыныпқа қай жылы барды?
2024. Балаңызды еркелеткенде қандай сөздер пайдаланасыз? Абатым деймін. Балаңыз ашуланғанда ең алдымен қандай сөз түседі? Әкеңнің баласы деп отырсам. Балаңыздың ең жақсы досы Раян. Раян, өте жақсы, рахмет. Керек бір 2-3 атаны микрофон қызырып қалғанын сөйтіп айта береміз, е? Балаңыздың туған күні 2018 5 айдың 10-ы, сынып жетекшісінің толық аты жөні Диана Нұрдәулет. Балаңыздың аяғының өлшемі 30, балаңыздың парталасы бейбіт, балаңыздың сүйікті асы қандай? Мен қызым перменді жақсы көреді. Жақсы. Балаңыздың жақсы көретін түсі қандай? Розы үйді жақсы көреді ол. Жақсы. Балаңыздың бірінші сыныпқа қай жылдар түсті деген сөз ғой, деймін, жоқ екен, 2024. Балаңызды еркелеткенде қандай сөздерді пайдаланасыз? Күнім, айым, жаным деп еркелетем қызымды. Балаңызға ашуланғанда аузыңызға ең алдымен қандай сөз түседі? Әй, оңбаған деп айтам мен. Балаңыздың ең жақын досы кім? Ол бейбітті көп айтады үйге барған кезде. Сосын бейбіт деп ойлаймын, жақын досы қазір мектептегі, сыныптағы. Жақсы, рахмет сізге көп-көп. Келесі кім айтады? Менің айтсам 15 март 2018 жылы. Сынып жетекшіміздің аты Мукашева Дина Нұрдәулетовна. Аяғының размері 32 размер. Парталасы Бексұлтан. Етті жақсы көреді. Жақсы. Күлгін түсті жақсы көреді. 24 жылы биыл келді бірінші Сыныпқа. Яғни енді барлық жылы сөзді айтқым келеді. Жақсы. Жаман бала деп ұрсам. Жаман бала деп. Күшті сат екенсіз ғой? Айкоша, өте жақсы, рахмет сіздерге. Баламның туған күні 14 июнь 6 ай 2018 жылдың еді. Сынып жетекшісі Дина апай. Толық аты жөнін білмесе? Аяқ размері 30. Парталасын білмеймін кім екен. Арлан парталасын білмейсіз бе? Аделя. Жақсы. Баламыздың сүйікті манта сүйіктасы. Балаңыз қандай түсті жақсы көреді? Жасыл. Жақсы. Балаңыз бірінші сыныпқа 2024-те. Балаңыздың ерекше, балаңызды еркелеткен жаным, алтыным. Жақсы. Тамаша. Балаңыздың ашылған. Мен де сол әкем баласы. Айтпай қойыңыз. Балаңыздың ең жақсы досы Шыңғыс деп айтып. Шыңғыс. Жақсы, Шыңғыс екен, е? Балаңыздың аяғының өлшемі 28. Балаңыздың парталасы кім? Раяна. Балаңыздың сүйікті асы қандай? Мәнтін жақсы көреді. Балаңыздың қандай түсті жақсы көреді? Ақ түсті жақсы көреді. Жақсы. Балаңыздың бірінші сыныпқа қай жылы барды? 24 жылы. Балаңызды еркелеткенде қандай сөздерді пайдаланасыз? Әппағым деп еркелетем. Жақсы. Балаңызға ашуланғанда аузыңыздан ең алғаш қандай сөз шығады? Жақсы, жақсы. Әкесінен айтасыз, е? Енді арғай жалғастырайық. Енді мына жерде қызықты ақпарат. Бұл жерде, мысалы мен сіздерге өзімді айтайын, білесіз және білмейсіздер. Сіздер құрметті ата-аналар білесіздер, менің ұстаз екенімді білесіздер. Сіздер білмейсіздер, мен шек-қарын аши алмайтынды білмейсіздер. Мен аши алмаймын шек-қарын. Сол сияқты бір-біріңізге бүйтіп бере отырып, өзіңіз туралы қызықты, өзіңіздің бір білетін, білмейтін ақпарат айтыңыз. Білмейсіздер, мен Инстаграммен жұмыс жасаймын. Өте жақсы. Ал, не білемісіз? Білетіндеріңіз, мен Райнаның мамасымын. Өте жақсы, рахмет. Ақан әлі жүргенсің, ағай. Мені де білесіздер Айшаның апасы екенімді. Білмейтіндеріңіз, мен мысықтан қатты қорқамын. Жаман қорқамын. Қызық екен. Мен білесіздер, ұстаз екенімді колледжде. Білмейтіндеріңіз, сіз сияқты мен шыққаннан қорқамын. Ұстағанға. Айым тәзіге берсін. Мен барлықтарыңызды білесіздер, мен шаштараз. Білмейтіндеріңіз, мен Қытайдан келіп, Қытайша оқығам, Қытай тілін жақсы сөйлеймін. Жақсы, рахмет. Бейсіздің мамасымын. Білмейтіндеріңіз. Далаға түнде қараңғыға шықпаймын жалғыз. Қараңғыға болмас, е? Жақсы. Білесіздер, мен ұстазбын, білмейсіздер, мен күміс алқа егермін,
Ой, тамаша. Жақсы. Білесіздер, мен жанармын. Енді біз ағылшын тілін білмейміз. Ағылшын тілін білмейсіз, иә? Жарайды, жақсы бәріміз білеміз ағылшын тілін. Білесіздер, мен Алланың анасымын. Мен иттен қорқам. Иттен қорқасыз, иә? Жарайды, жақсы, рахмет. Қорқпаңыздар енді көп. Иттен, мысықтан, тышқаннан. Рахмет. Енді құрметті ата-аналар, саяхатымызды ары қарай жалғастырамыз. Сіздердің алдарыңызда бір жарты қағаз тұр, иә? Ақ қағаз. Көріп тұрсыздар ғой, иә? Барлықтарыңызға. Енді бұл қағаздың ішіне сіздер белгісіз адамға хат жазасыздар. Хаттың жазу үлгісін білесіздер ғой, иә? Сіз өз тіліңізде жаза бересіз, иә? Өзіңіз қазақша жаза алмасаңыз. Мысалы, сәлеметсің бе досым, міндетті түрде амандасудан басталады, иә? Көңіл күйің және денсаулығың қалай? Қандай баға алып жүрсің? Белгісіз адамға жазасыздар хатты, иә? Одан кейін хатты самолет қып бүктейсіздер. Оны егер білмесеңіздер, қазір мен сіздерге видео қосып беремін. How much sorrow can I take? Blackbird on my shoulder, and what difference does it make when this love is over? Shall I sleep within your bed, river? Егер де хатымыз дайын болса, бұл хатты осы жерде бір-бірлеріңізге ұшырыңыздар. Бір-бірлеріңізге. Бір-біріңізді көзден. Бір-бірімізге ұшырайық. Ал енді сол хатты ашып, бір-екі ата-ана оқып жерсеңіздер. Кімге қандай хат түсті? Сәлем хат. Сәлеметсіз бе досым, қалың қалай? Сізде бәрі жақсы ма? Ауырмаңыз. Жақсы, рахмет. Оқыңыз, аға. Сәлеметсіз бе досым, қалың қалай, жақсы ма, денсаулығың қалай, жақсы ма? Жарайды, жақсы, рахмет. Сәлем хат, қалыңыз қалай? Біз сіздердің аман жүргендеріңізді тілейміз. Бастарыңыз аман, деніңіз сау болсын. Рахмет. Сәлем, қалың қалай? Сенде бәрі жақсы ма? Денсаулық қалай? Ауырмай? Қалың киініп жүр. Жақсы, рахмет, қалың киініп жүр. Ал енді құрметті ата-аналар, бүгін сіздермен саяхатқа шыққандықтан мен сіздерге мынандай кері байланысқа ұшақты алдым. Келесі жиналыста, Құдай қаласа, бәріміз Мальдив аралына барайық деген үмітпен осындай ұшақты алдым. Мына ұшаққа бүгінгі жиналыстан қандай әсер алдыңыздар, жиналыстың қай жері ұнады, соны жазып берсеңіздер. Жазасыздар да, ана жерге барып магнитпен тақтаға ілесіздер. Аты жөндеріңізді жазсаңыздар. Жиналыс жақсы әсерде өтті. Жақсы, маған Мальдив аралына. Рахмет. Күшті, маған ұнады. Апай, сізге рахмет. Рахмет, көп-көп. Стай берем ба бәрі? Жиналыс өте әсерлі болды. Маған нағыз сұрақ жауап болды. Сізге көп рахмет. Рахмет, рахмет, Бақыт апай. How much sorrow can I take? Blackbird on my shoulder, and what difference? Мен сіздерге осы орайда бір ата-аналарға арналған жадынаманы өстіргім келіп тұр. Сіздерге арналған кеңес. Бір кішкене оқып жіберсем, балаңыздың оқуына, тәрбиеленуіне, баланың белсенділігінің артуына тек мектеп тәрбиесі мен оқуының арқасында қол жеткізуге болатынын түсініңіз. Мұғалім сіздің отбасыңыздың досы және бірінші одағы. Баламен жылы сөйлесіңіз, жақын қарым-қатынаста жиі болыңыз. Ертегі оқып беріңіз, әңгімелесіңіз, қалжыңдасыңыз. Бірге жақсы күлкілі жағдайларды еске түсіріңіз. Балаға сүйіспеншілігіңізді білдіріңіз. Баланы сыйлаңыз және өз-өзін сыйлауға тәрбиелеңіз. Баланы мақтауға қорықпаңыз. Әр балаға аттаған қадамын, әр кішкене жетістігін қолдап отырыңыздар.
сіздерге үйге кеңес болсын, холодильникке апарып магнитпен іліп қойыңыздар. Құрметті ата-аналар, өміріміздің өтпелі қиын кезеңінде балаларымызға жақсы тәрбие мен нақты білім алуда күш салайық. Ата-ана болып, мұғалім болып, балаларымыздың жақсы тұлға болып қалыптасуына өз үлесімізді қосайық. Осымен бүгінгі жиналысымызды аяқтаймыз.